Қазір дамыған заман ғой, қазір мысалы бір қандай да бір информация жаңалықты көшеден естігенше кез келген адам осы телефон арқылы ғаламтордан іздейді. Ғаламтор ол бір өрмекшінің шырмауы сияқты. Кетіп кете береді, кете береді. Түпкі несіне жете алмайсың. Сол сияқты информацияны да іздеген кезде жастарымыз абай болу керек. Біздің бөлім талдау және мониторинг бөлімі болып аталады. Біздің бөлім қалаумағанда діни тұрақтылықты қамтамасыз ету. АИК бағдарламасын алып қарайтын болсақ, мысалы, аналитикалық интернет карта бағдарламасына деструктивті діни ағым қауымдастықтарына тіркелген аккаунттарға біз ескерту хабарламасын жібереміз. Біздің қаламызда қазіргі таңда база анықтап берген бойынша бір жылдық активтігі аккаунттар 17 мың аккаунт. Жыл басынан бастап біз 17 мың аккаунттың 4 мың аккаунтқа ескерту хабарламасын жібердік. Осы 4 мың аккаунттың 216-сы қазіргі таңда кері байланысқа шығып, деструктивті діни ағымның қауымдастықтарынан отписка жасады. Кибернадзор бағдарламасы. Кибернадзор бағдарламасында радикалды және деструктивті діни ағым уағызшылар, материалдар, картиналар, музыкалар, аудиолары бұғаттауға біз ұсыныс тастаймыз. Қандай да бір мәліметті алу үшін адамда бір сүзгі болу керек адамның басында. Осы ақпарат маған дұрыс па, дұрыс емес па? Қандай да бір мәліметті алған кезде соны ой өлеңіндегі сүзгіден өткізіп отыру керек.